Назарларыңызда топ 5 жаңалық. Әр кетсе 2 минут уақытыңызды аламын. Екібастұзда полицейлер өрт шыққан пәтерден 3 баланы құтқарды. Ең кішісі енді 2-ге толады. Маскүнем атана үйде бейқам ұйықтап жатқан. Балалардың жан айқайын естіген полицейлер құлыптаулы пәтерді күшпен ашып, 3 баланы шығарып алды. Бәрі де салғырттықтың салдары. Балалардың анасы пешке тамақ қойып, ұйықтап қалған. Олар атана құқығынан 6 ай мерзімге шектелді. Қырғызстандағы алапат сел 20 көлік алып кеткен. Жалал-Абад облысына қарасты Арыстан-Баб ауылында толассыз жаңбыр жауып, арты селге ұласқан. Құтқарушылар апат зардабын жоюмен айналысып жатыр. Өскеменде құтқарушылар суға батып бара жатқан әйелді аман алып қалды. Құтқарушылар Ертіс өзені маңында алыстан көмек сұраған айқайды естіп, 30 жастағы әйелді құтқарды. Жалпы мамандар дабыл қағып отыр. Тек шомылу маусымы басталғалы 100-ге жуық адам суға кеткен. Қарағандыдағы ферроқорытпа зауытында апатта көз жұмған азаматтың отбасына марқұмның 10 жылдық жалақысы төленеді. Бұдан бөлек компания тұрғын үй жағдайын жақсартып, несиесін төлеп береді. Елімізде алғаш рет ананың құрсағындағы сәбиге операция жасалды. Ота ана мен бала ұлттық ғылыми орталығында жасалды. Құрсақтағы баланың несеп жүйесінде патология болған. Бұл болашақ нәресте бүйрегінің қалыпты жұмысын сақтау үшін қажет. Операция сәтті өтті. Пациенттің жағдайы тұрақты. Бүгінге осы. Өзге де жаңалықтарды біздің арнамыздың сайтынан оқи аласыздар. Лүпілдетіп пікір қалдырыңыз, біздің арнаға жазылыңыз.